қызық емес болып кетті да. Не үшін біз біреуден кемшілік іздеп, не үшін ұрысуымыз керек? Мен осы нәрсеге түсінбеймін да. Махаббат деген екеудің арасында ғана емес дейсіз ғой, иә? Мен өзім мінез адаммын. Ол мінезім страшный. Көп нәрсеге ашуланып қаламын. Сіз шынымен де өзіңізге мақтау айтылғанда, жоқ, мен бұған лайықты емеспін деген сияқты көзқараста боласыз ба, әлде бәрібір әсер ете ме? Оны менің айтуыммен сіздің қабылдауыңыз бәлкім келіспеуі мүмкін. Дегенмен бір махаббат тілі деген бар емес пе? Біреу үшін өмір сүріп кетуден қорқам. Іштей бір неге деген сұрақ мазалап тастайды мен. Жаным ауырады же сол үшін. Еркіндік бар ма сіздің әйеліңізде? Онда тағдыр мәселесіне мен сөйлескім келмейді. Миыңызды ашып жібердім ба? Қымбат достар, жобамызда жаңа сұхбат, қадірлі қонағымыз өзінің пәлсапалық ойларын қалжыңмен көрерменге сіңімді етіп жеткізіп жүрген, көрерменнің жүрегінен соңғы уақыттар жол тауып жүрген жайдарманшы, кітапхан жобасының тізгіншісі Хамит Ердехан. Жалпы сұхбат көп қараймын деген екенсіз бір сөзіңізде. Осы сұхбатымыздың басында сол сіздің сол соңғы көрген бәлкім сұхбатыңыздан түйген ойдан бастасақ. Бір ютубта Айна деген бір осындай сұхбат па болды, сол Қабдеш Жұмаділ атамыз көз тірісінде ең жақсы жазушы, уақытты тоқтата білген жазушы деп ше. Сол сұхбатта берген жауабы сол мен есімде қалып қойды. Өлең кітаптар бар, мысал үшін. Ол артта оқып жүрем. Төлеген Айбергеновтың өлеңдері ұнайды маған. Достық деген таусылмайтын қазына, көктемде ол солып қалар гүл емес. Қарамайды ол сыйдың көп пен азына, нағыз достар тіпті сыйда тілемес. Сырлас болсаң есігімде кел қақпай, шын дос болсаң шақырмай кел тілегім, шын шақырсам саған ұқсап тіл қатпай, жауымның да келетінін білемін дейді. Осындай өлеңдер мені таңғалдырады. Мен отырамда ойланам, қалай күшті жазады бұл кісілерді. Мысалы, Мұхтар Шахановқа жазған өлеңі. Сағындым жаным мен сені, көркіңді жүрген қуаныш қылып, мен дейме екен барағаң дейді. Қараңыз. Қазір анау, бір очка дей салатын ағалар көп қой. Көркіңді жүрген қуаныш қылып, мен дейме екен барағаң. Шенінен болсаң бес берме жаным, өсекпен қайбатқа бұраған. Қажет жерінде қатыгездік пен қаталдық керек десекті, адамның заңғар ұлылығын сен сағынышымен есепте дейді. Қандай керемет сағыныш деген. Осы сағыныш деген нәрсеге мән бермей қойдық, мынау WhatsApp деген шыққалы. Бір ауылда жүрген әке шешеміз, дос балдарымыз күніге қасымызда сияқты. Жағдай сұраудың да қадірі кетіп қалды ма деп қорқам кейде. Бір үйге сағынысып баратын кездерді сағынамын мен. Анау бірінші курстарда ешкімде телефон жоқ кездерде айтпай кіріп келетін кездер, әкемнің мал қора жақта жүретіні, мамамның үйде жүретіні, кәдімгі біліндірмей келіп қалатын кездердегі сағыныштар. Сол бір сағыныштарды аңсаймын кейде. Біздер қазір біреудің үйіне баратынымыз жоқ, үйіне барып отырғанға дейін WhatsApp'та жазып отырамыз ғой, келдік, қайырға парковать етейік, үйге келдік, нешінші дом, подъезд, бастық, лифттеміз, есікті аштық, аяқ шешіп жатырмыз, амандастық, бәрін жазып отырамыз. Қызық емес болып кетті да. Мен осындай өмірді қаламаймын. Мен біреу үшін өмір сүргім келмейді. Және де біреу үшін өмір сүріп кетуден қорқам. Әрбір қыран мәңгі ардақтап өтер болар өзге күн. Өз-өзіңді ұмыта біл, бақыт үшін өзгеніңді. Мен кім үшін өзімді ұмыта білем? Мен көрермендер үшін емес, мен өз-өзімді кім үшін ұмыта білем? Анам үшін, әкем үшін, өзімнің адал жарым үшін маған сеніп отырған. Анау артымда келе жатқан перзенттерім үшін мен өзімді ұмытқан адаммын. Қандай қиын жағдай болса да, жалқауланып тұрсам да, барғым келмей тұрса да барам, келгім келмей тұрса да келем солар үшін. Мен солар үшін өзімді ұмытқым келеді. Отбасыңызға сіз қаншалықты көңіл бөлесіз? Жаңа айтып жатырсыз ғой, отбасым үшін құрбан еттім мен өзімді деп. Оны менің айтуыммен сіздің қабылдауыңыз бәлкім келіспеуі мүмкін. Бұл жерде мен бар ананы бетіп қойып, бүйтіп жүрген ештеңем жоқ. Жаңа үшін бәрі сияқты өмір сүру, бірақ өзімнің түйсігімде сол нәрсе бар. Сәл артық кетіп қалсам, тез кешірім сұрауға тырысып отырамын. Тез кешірім сұрамын. Ешкімді ренжітіп қоймасам екен, осы туысқандарым. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көп хадистерінде келетін нәрсе отбасы мәселесі. Аллах тағаланың Құранда көп айтатын отбасы мәселесі. Өзіңнің перзенттеріңе жұмсақ болу, дұрыс тәрбие беру. Анадан бастап бірінші. Анаңды сыйла. Анаңа жұмсақ бол. Ешқашан, ешқандай кішкентайда мінез көрсетпе дейді. Осы нәрселерді оқыған кезде, мен қайта-қайта оқып отырған кезде қатты жаным күйзеледі. Менің ана бір кезде ренжітіп қойған кезім болмады ма екен?
бір ағам, 3 әпкем, одан кейін мен ең кішкентаймын дейтін. Тікелей ешқандай нем жоқ, бірақ ой немде кеудемде жүреді, соларды ренжітіп алмасам екен, туысқандарыма барынша жақсы болсам екен, анама, келіншегіме. Өйткені тірліктің түрлі сынынан сүрінбей өтті десе де, жұбайың досың бола ма, міне бұл басты мәселе дейді. Не бермек тәннің одағы жаныңа, жаны қосылмау, бұл нағыз бедеу қасірет, қосылмау деген ол ашылмау дейді. Гүл болып ашылмағанның сезімін кім бар жақтаған, рухы қосылмағанның көңілі шаттық таппаған. Рухы қосылмағандар сезімсіз, сәнсіз, жақытсыз, сондықтан мына жалғанда екеудің бірі бақытсыз дейді. Мен осы өлең мен әрқашанда Мұхтар Шаханов ағамыздың 7-ші түйсік деген өлең. Ол әрқашанда мен мына жерінде тұрады. Стандарттық өмірдегі қазіргі біздер көріп жүрген стандарттық өмір сүріп жүрген адамдардың санатында болып қалудан қорқам. Дүниеге, жүрегіде бүкіл өмірі байланып қалған, күнделікті таң атады, күн батады, өмірге жұмысына барады, ақшасын алады, жаратады, әйтеуір өтіп атқан біркелкі өмірдің құрбаны болып кетуден қорқам. Барынша соны арашалағым келеді, мынау жаныммен дүниені барынша арашалағым келеді. Менің қайғым да, мұңым да, бақытым да, қуанышым да осы нәрсе менің. Әйеліңізбен қарым-қатынасыңыз қандай? Сіздің қазір енді әдемі сөздер айтып жатырсыз, әдемі өлең шумақтарын оқып жатырсыз, бірақ шын мәнінде әйеліңіздің қалай ойлайсыз, сізге көңілі толады ма жар ретінде? Біз бір-бірімізді жақсы көреміз. Мен оны білем. Осы маған маңызды. Андай бір нелерді жіберіп қояды да маған, біреуге гүл беріп атқан, неғып атқан, берем арасында. Арасында деген қанша уақытта? Мен жылына бір рет па, айына бір рет па? Жақында босанды ғой, сол кезде апарып бердім. Қуантқан жақсы, мен оны қуантып тұрамын, онсыз да. Бірақ менің ол жүрегімдегі өзім сезінген махаббатты бірдеңенің баламасы қылып жеткізе алмайды екен оның бәрібір. Ол өзі түсінбей қалған нәрсе, мен түсініп жатқаным жеткілікті шығар деп ойлаймын, көп жерде. Дегенмен бір махаббат тілі деген бар емес пе? Махаббат деген нәрсе ол. Уақытыңызбен бірге өткізген, болмаса сыйлығыңызбен деген сияқты. Әлде ішімде тұра берсін деген немен жүресіз? Көреді ғой, ол сәл түсінбеушіліктер болады, мысалы үшін. Сондай кездерде мен өзім мінезді адаммын. Ол мінезім страшный. Мен көп нәрсеге ашуланып қаламын. Аяқ астынан балдарымыз сәл тәртіпсіздік жасап қойса, қатты ұрсып қалатын, ұрсып жүретін кездерім болады жаңағыдай. Бал тамған тілден уда тамады деген сияқты. Оның бір қасиеті бар. Сол тұсы арқылы оның бүкіл адам пенделік кемшіліктерін кешіруге болады. Мысалы, сабыр деген не нәрсе? Сабыр деген нәрсе ол алғашқы удардағы сенің бірінші эмоцияң екен да. Әптен қырылып барып, кешіріңіз, мен ақ сабырлы болайын, кешіріңіз, мен сабырлы болайын, сабырға кел, ол сабырға келу ол емес екен. Бірінші соққы, кез келген жағдай. Мысалға, қазір өмірде бәрімізде машина бар, машинаны түртіп алдың. Екеумізді екі жақтан атып шықтық, ұрсып жатырмыз ана жерде. Сол кезде көріну керек сондай сәттер. Өмірде сондай сәттер өте көп болады. Сондай жағдайларда келіншегім үнемі менің шешімімді жақсы жаққа қарай бұрып отырады. Ештеңе қылмайды. Мысалы, бір штрафқа түсіп қаласың кейде камераға, үлкен штрафтарға біраз жиналып қалады, 100 мыңдап төлейтін кездер болады. Сондай кездерде ол сен ақ істей береді екенсің, ақшаның бәрі сенің осындайыңа кетіп жатыр деген сияқты әңгімесін естіген жоқпын. Маған сонысы ұнайды. Сіздердің отбасы құрғандарыңызға қанша уақыт болды? Биыл 8 жыл болыпты ғой. Өткенде айтып жатыр еді, өзіміз майдың 10-ына май үйлендік ау деймін. 17-ші жылы. 8 жыл енді аз уақыт емес. Бір опық жеп барып тәжірибе алған кезіңіз болды ма? Қарым-қатынаста, отбасылық өмірде. Құдайға шүкір, ол бір көп ұрыс бола бермейді бізде, Аллаға шүкір. Біздің арамызда келіспеушілік болады. Бірақ оны ұрысқа апармау керек. Мұхтар Шаханов ағамыз айтқандай, қайда сол бір көңіл сырын көзден ұғар нәзіктік дейді. Үш өлшем бар: биіктік, тереңдік, кеңдік яки жазықтық дейді. Осы өлшемдер адам баласының бойында болу керек та. Болса,
ол өте жақсы. Болса екен деп өмір сүру одан да жақсы. Өйткені ешкім ол болдым, жеттім деген ешкім жоқ. Біз болсақ екен, жетсек екен деп өмір сүрсек, міне сол негізгі біз адам баласының миссиясы да сол. Менің айтып жатқан қазір ойларым, мен осылай өмір сүрем деген сөз емес. Менің мақсатым осы. Осылай болсам екен деп сол бағытқа қарай келе жатқан адаммын. Мен қазір Әл-Фараби көшесімен шығып айдасам екен машинамды деп айтуым мүмкін. Ол деген мен Әл-Фараби көшесінде машинадап бара жатырмын деген сөз емес. Сол сияқты нәрсе. Мен әйелім туралы әдемі әңгіме айтуым мүмкін, бірақ әйеліме жақсы қараймын деген сөз емес деген мағынада емес па бұл? Әйелім туралы ешқашан да кішкентайда мен жаман нәрсе айтқан емеспін, айтпаймын да, ондай нәрсе болған да емес. Құдайға шүкір. Өйткені ана бір жай әшейін түсінбеушіліктерді мен оларды болды деп те есептемеймін. Құдайға шүкір. Жаман әйел жоқ шығар деп ойлаймын. Негізінде ер азаматтың өзіне байланысты ғой. Өйткені шариғатта, дінде еркектерге парыз ету. Жаман әйел қайдан шығады деген сөз бар ғой, сіз қалай ойлайсыз? Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады дейді. Сынақ қой бәрі. Сынақ. Өйткені қанша жыл басқа жерде өмір сүріп, өзінің айтқанын істетіп, өзінің жақсы көрген адамдардың арасында жүрген адам басқа біреудің тағдырына келіп, басқа біреудің тағдырының шылбырына ілесіп кете барса мейлі, ол жақта да басқа жақтан келген адамдар бар, енесі деген сияқты. Және де басқа жаққа кетейін деп жатқан адамдар бар, қыздар деген сияқты. Ол сынақ. Ол деген біреуді жазғыратын нәрсе емес. Кемшілікті адамнан іздеуге болмайды негізі. Арақты жек көр, бірақ арақ ішіп отқан адам жек көрме дейді. Сен білмейсің ғой ертең ол адамның қандай адам болатынын. Ол адам может өте керемет адам болып кетуі мүмкін. Алланың ең сүйіктісі болып кетуі де мүмкін. Біз білмейміз. Сол үшін жаман қатын қайдан шығады деген ол стереотиптердің барлығын алып тастауымыз керек. Жаман адам жоқ негізінде. Жаман қатын да жоқ, жаман адам да жоқ, жаман еркек те жоқ. Барлығымыз жақсымыз. Махаббат па? Ол махаббат деген заңғаршың дейді. Кез келген өрлей алмаған. 10 мыңнан бәлкім 2 адам үмітін зорға жалғаған дейді. Содан ғой сансыз кеудені жалғыздық дерті торлаған, қаншама заңғар тұлғалар қанатсыз жардан сорлаған дейді. Ал енді бұның алдыңғы шумақтарында айтады жаңағы. Үйленіп отау көтердің, мінеки сен де балақас. Тірлікте бірақ жарқыным, үйленбей кеткен адам аз. Сен түгіл қасқырмен маймыл жұптасқан, өз теңін тапқан соң ғана адымын олар нық басқан дейді. Ойыңмен ісің жаңғырық, кейде оған түйсік жетпейді. Әйелап бала тудыру ақылды қажет етпейді дейді. Күнделік құмар сезімді өрілгені үшін отпенен шатастырып алды Құдай-ау бір туар махаббатпенен дейді. Махаббат деген басқа нәрсе негізінде. Жай әшейін жауап бере салатын нәрсе емес ол. Ол бір әшейін машина емес, айта салатын светі қызыл, объемы 3/5 деп айта салатын нәрсе емес. Махаббат деген ол әлі де кетіп жатқан көшің сенің. Міне сол махаббат. Оның ішінде кімнің состояниесін, кімнің өлшем бірлігі, кімнің уровені, кімнен жоғары, кімнен төмен, оны айтатын мен емес. Өйткені ол махаббатты да берген Алла. Ал махаббат бар жерде ажырасу да бар ғой. Қазір бұрынғыдағыдай екеудің арасында сезім, махаббатты биік қою деген бар ма, әлде өзімді таңдаймын деген көбірек па? Солай болса солай болып жатқан шығар, бірақ оны деген оңай тақырып емес негізі. Бәрі жақсы болса екен деймін, ешкім ажыраспаса екен деймін. Анау сәбилердің көзі жаутаңдамаса екен деймін. Менің арман тілегім сол. Бірақ олардың арасында болып жатқан кикілжің қандай жағдайда қалай болып жатыр? Ол біреудің тағдыры. Мен өзімнің өмірімді алаңдаудан басқа біреудің өмірін ойлауға уақыт жоқ менде. Мен 1-2 телеканалға бармай қойған кезім болды сондай. Осы тақырыпта. Тақырып қандай болады дедім, қазір қоғамдағы жастардың ажырасу мәселесінде. Жоқ, мен бармаймын дедім. Ондай тағдыр мәселесінде мен сөйлескім келмейді. Өйткені мен білмеймін ол жерде не айтатынымды. Сәл ұрысып, сондай бір кикілжің болып қалған кездерде мен өзіме жақын бауырларымның ішінде болып жатса, достарымның, таныстарым арасында болып жатса, кішігірім айтарым бар. Бала шағаның әкесі өспесінші өтініш деп. Бір кішкентай ғана айтам. Ар жағынан өзің қорытпай ма, ары қарай өзі біледі ме.
басқа ештеңе айтпаймын бұл тақырыпқа. Сәбилеріміз үшін құрбан етуіміз керек өзімізді деп ойлаймын. Бала үшін ғана отбасын сақтап қалу деген қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Мен мысалы келіншегімнің балдарымды еркелетіп жатқан, сырттан көріп жатқан, сырттан қарағанда ләззат аламын. Ана үлкен балдарымның кішкентай бөпен шақалағымызды сыртынан еркелетіп, құшақтап сүйіп жатады, әйтеуір өз деңгейлерінде. Содан рахат аламын. Бала үшін ғана жүрміз деген, ол аттастау керек шығар деп ойлаймын ондай нәрсені. Балаңды сүйе алсаң, балаңды жақсы көре алсаң, демек ол балаң ол бөлек әлем емес қой. Балаң сол келіншегіңнің табиғаты ғой. Өзіңнің келіншегіңнің табиғаты болды. Демек сен сол табиғатты жақсы көрдің деген сөз. Ал ол табиғатты жақсы көргеннен кейін сен келіншегіңді де, өзіңді де сол дәрежеде құрметтеп, сыйлап, жақсы көрмеу кінә шығар деп ойлаймын. Жалпы жүрген жеріңізде сізді кітапқа құмарлығыңыз арқылы ғана көпшіліктің тануы сізді жалықтырған жоқ па? Негізгі бағыт сол болғаннан кейін меніңше бір жалығатын дүние емес шығар деп ойлаймын. Біреулердің сөзі де бар, оны да көріп жатырмыз, оқып жатырмыз. Қамет ақылды болып кетті, кітапқан болып қапты деген сөз жоқ, ондай нәрсе жоқ. Мен Құдай сақтасын. Не үшін мен айтамын? Ертең Алланың алдына барғанда жауап бермеді емеспін барлығына. Мен комментарийлерді оқимын, ерінбей. Қашанға бір-біріміздің тырнағымыздың астынан кемшілік іздей береміз. Пәленше сөйтіп қалды ма, пәленше түйтіп қалды ма деп қарап өтсең өздерің сияқты еркек. Сол үшін арланамын мен кейде. Сол үшін жаным ауырады. Неге бұлай жазады? Ер азамат қой, қарап тұрсаң. Ерінбей кірем парақшасына. Жекесіне жазуға тырысам. Бауырым, бұл дұрыс емес қой бұл деп. Болды, талай рет мен керек болса телефон нөмірімді қалдырып, өзім телефон сұрап, звондап мен түсіндіруге тырыстым. Айтысуға емес, ұрсуға емес. Біздің қазақ елінде қазір қайғырып, мұңға бататындай әл-ауқат жоқ шығар деп ойлаймын. Ана менің оқып жүрген кітабымдағы уақыттар мен сол кездердегі қоғамдардағы нелерді көрсең кәдімгідей масқара, салыстырамын да мен сонымен. Сол жерде өмірлермен, мысалы, өлгендер қайтып келмейді деген Бердібек Соқпақбаевтың шырағың сөнбесін деген кеше кімнің Тахауи Ахтановтың, сосын кешегі дарабоздар болсын Қабдеш Жұмаділовтің оқысаңыз, өзіміз сияқты жастар, өзіміз сияқты қоғамда өмір сүрген адамдар зар болып қалды ғой бір-біріне. Ауылда бүкіл еркектердің бәрін енді түскен келіндердің қаншамасы жесір қалды ғой, мысалы үшін. Мысалы кімнің Мұқағали Мақатаевтың су сұрасам сүт берген, айран берген, қартайып қалып сыңау қайран жеңгем, қарғаның балетінде едірейіп қасыңа мына біреу қайдан келгенде. Сол сияқты мен қазір нені оқып жатырмын, Бердібек Соқпақбаевтың өлгендер қайтып келмейді алдын оқығам, тағы да бір оқып алу керек болды жақында концертімізге. Сода сондай қаншама жас әдем келіншектер сол ауылдағы еркек па еркек қой деп соғысқа бара алмай қалған үлкен жастағылар, сәл жаңағыдай несі жоқ, жарамай қалғандар, соларға тиіп кетіп жатты. Қоғамның несі бұзылды. Соғыс жылдарында қоғамның несі негізгі форма жүру несі бұзылып кетті. Ана жерде көрсең, ол кезде ұрылықта, қарлықта, ой қойшы, ақыр соғыс қой деп, сондай нәрселер көп болған екен. Ал енді қазір біздің мынандай заманда өмір сүріп атып, ешқандай да себеп жоқ қой негізінде. Бір-бірімізбен қырыла беруге, бір-бірімізбен тату тұра алмауға, бір-бірімізден кемшілік іздей беруге ешқандай себеп жоқ. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, Құдайға шүкір. Не үшін біз біреуден кемшілік іздеп, не үшін ұрысуымыз керек? Мен осы нәрсеге түсінбеймін да. Бір жақсы сөз айтып атсаң да, жаман комментарий жазып отыратын жігіттерге мен жаным ауырады, сол үшін. Іштей бір неге деген сұрақ мазалап тастайды мен. Қазір жақсы комментарийлер келіп жатса, Құдайға шүкір деп қуанып қалам. Ол мені мақтаған үшін емес. Мақтауға титтей де лайық емес біз негізінде. Ақиқатында сол маған қажет емес ол. Ол мақтау сөздер мені бұзбаса, ол мені жақсы қылмайды негізінде. Пенде болғаннан кейін барлық адам мақтауды сүйеді деп жатады ғой, әсіресе ер адамдар дейді. Сіз шынымен де өзіңізге мақтау айтылғанда, жоқ, мен бұған лайықты емеспін деген сияқты көзқараста боласыз ба, әлде бәрібір әсер ете ме? Ол нәрсені маған емес, менің мамама, папама әсер еткенін қалаймын. Әкенің мұратының орындалғаны баласының өзінен асып туғаны дейді. Мен ешкімнің арын аттап,
болмаса бір адамдықтың шеңберінен шығып өзіме жараспайтын біреуді күлдіре қалам, біреуге ұнай қалам деп біреу өзінде жарасып жатыр ма? Нұрдәулет Шертім ағамыздың бір сұхбаты ұнап еді маған. Ана бір как раз сол карантиннің кездерінде шықты ғой, неше түрлі видеолар. Сол кезде айтқаны бар еді ол кісінің, өзіне жарасып жатыр ма, жараспай жатыр ма, әрбіреуін түсіріп жатыр ғой әркімдер деп. Сол сияқты мен ондай жараспай жатса ештеңе түсірмеймін. Ештеңе салғым келмейді, білмеймін, жібермейді, намысым, ұяламын. Сөйтіп жақсы нәрселер сап қоямын да, оған сондай комментарий ғана келетін шығар деп ойлаймын мен өз басым. Сіз өзіңіз парақша, әлеуметтік парақша жүргізуге, жалпы өзіңіздің жеке бренд деп айтады ғой, қазір соны дамытуға аса бір кіріспейтін да сияқтысыз. Сізді шығарып жүр ғой адамдар, сол нәрсеге салақпын енді, мен оны жасыратын ештеңе жоқ. Басында көрдік оны, талай рет жүргіземін, ол үшін күнделікті бірдеңе салып отыру керек екен, күнделікті историяға бірдеңелер айтып отыру керек екен, мына жерге келдім, мына жерден кетіп бара жатырмын деп. Сол нәрселер ұнамайды онша маған. Аға, сіз туралы енді КВН тармағында сұрамай кетпесек болмайды, өйткені сізді алғаш елге таныстырғанда, мүмкін сіздің бағыңызды ашқанда осы КВН шығар, иә? Мен жақсы көремін бұл нәрсені. Жақсы көремін. Мектеп кезінде жүрген кезде класстас балдарымызбен шаншар болады, бауырын шоу болады, басып аламын мен оны өзім кассетамен. Үйге кассета басып аламын, сосын балдарды шақырамыз да көреміз, сөйтеміз, айнытпай соны қоямыз мектепке. Кәдімгі оны біреуді күлдіру үшін емес, өзіміз рахаттанып ойнайтынбыз біз. Директор қойдыра беретін сол интермедияларды, сол спектакльдерді, шаншардың, бауырын шоудың. Кейін мен оқуға түскеннен кейін барып білдім ғой, КВН деген нәрсе бар екен. Ол Жетісайда, ауыл жақта біз білген жоқпыз КВН деген нәрсе. Сол сахнаға шығып өнер көрсетудің басқаша заманауи молодежный тұсы осы КВН болғаннан кейін осы жаққа тез кіріп кеттік біз. Сол өзі академияда жүріп, балдармен бірге ойнап, сол сахнада сол жағында қызық болды. Менде бір арнайы бір бағым жанып кетсе екен деген бір арнайы бір мақсат болған жоқ. Жақсы көрдім мен бұл нәрсені. Әлі де ойнаймын, шақыртып тұрады жағдай, үй тапсырмаларына шығып беріңізші деп барам мен, кәдімгі ойнағым келеді кейде барып. Әзілдесесің. Өйткені ол сахна деген әлі басқа әлем, мүлдем басқа әлем. Кітап жақ басқа әлем бөліп. Жігіттің 3 жұрты болатын болса, мен Жайдарманды 1 жұртым деп қосқам. Ол 4-ші жұртқа емес, 2-ші жұртым деп қосқам. Өз жұртым және Жайдарман жұртым. Одан кейін бар басқа жұрттар. Өйткені елдің қай жеріне барсам да менің Құдайға шүкір осы Жайдарман арқылы танысып, достасқан бауырлар жетеді. Мен жігіттермен бара жатырмын деймін. Жігіттер Ақтауда кім бар деймін, Атырауда кім бар. Болды балдар кәдім. Өзің бауырларың, бір жекжатың, бір жұрағатың. Мен ойламайын бұлардың бәрі бақыт екен деп. Бұлардың бәрі жақсы сәттер, жақсы, Аллаға шүкір, керемет, жақсы. Бақыт Беделханның сұхбатынан мынандай бір сөзін байқап қалдым да, КВН деген қысыр сөз деп айтқаны бар екен. Осы сынға сіз қалай қарайсыз? КВН деген сіз үшін не? Енді Бақыт Беделхан ағамыз айтса, ол кісі айтады ғой. Ол кісінің айтқанына біздер ештеңе дей алмаймыз. Бізде ауыз екі әңгіме ғой көбінесе, Жайдарманда. Қарапайым ауыз екі әңгіме. Ал театр бұл кәдімгі негізгі текстіде қойылған, тереңделген пьесалар, кәдімгі мықты-мықты жазушылардың шығармалары, солар кәдімгі постановкамен қойылған. Ол жерде білдей режиссерлар жұмыс жасайды, мықты-мықты актерлар жұмыс жасайды. Кәдімгі сөзіне мән беретін, оның сөйлеу мәнеріне мән беретін режиссерлар бар. Ол жерде ойнау шеберлігі, сөзді тек қана айту емес, оны айтып жеткізу, оны түсіну, ол жерде эмоцияларға мән беру. Әрине ол салыстыруға келмейді. Бізде Жайдарманда көбінесе ауыз екі осы тұрмыс тіршіліктегі шынайы әңгімелермен кете береміз. Жайдарманның сізге беретіні болды ғой, жаңа ортаны берді, сізге өзіңіз айтпақша бақ болмаса да жақсы сәттеріңізді берді. Көрерменге берері бар деп ойлайсыз ба? Және не деп ойлайсыз? Жайдарманның ба? Иә. Енді Жайдарманның көрерменге біздерді беріп жатыр ғой. Назар аудардың балдарын беріп жатыр. Мысалы, қазақ қоғамында осы өнер индустриясында жүрген қаншама жастарды Жайдарманның балдары соларды беріп жатыр ғой. Бұны бір тәжірибе алаңы деп жастарды жалпы
мынау үлкен сахнаға шығарып жіберетін бір баспалдақ ретінде қарайсыз ба? Иә, үлкен мүмкіндік. Үлкен мүмкіндік Жайдарман деген. Жаңа ғана өнер академияларына түсірмай сүрініп қалып жүргендерге теп-тегін практикалық жүзінде үлкен мүмкіндік. Өте жақсы нәрсе негізі Жайдарманды түсінген адамға. Бірақ мақсат дұрыс болу керек та. Тесік жұлдыз болсам екен, ол деген ұзаққа баратын мақсат емес. Жұрттың көзіне көрініп қалсам екен, ондай нәрсе мүлдем болмау керек. Махаббат. Ол жерде де махаббат. Сахнаға деген махаббат, ойынға деген махаббат. Ана жерде командалармен ойнап жатасың, не деген сезім ана жерде. Сәлемдесу қанша көтерді, кім қанша көтерді, біз қанша көтерді, нешінші шығып жатырмыз деп сұрақ қоямын. Екінші болды деп қазғандаған құрсаны кімдер шығып жатыр, ана жер деген ол бөлек ана, ол Жайдарманды тағаны тағаламаған, тағаны тағалай білмеген бағалай білмейді деген сияқты. Бер жақта телевизордан отырып айта саласың ғой, оның ар жағында қандай әлем жатыр. Мүлде бөлек нәрсе. Көрерменді күлдірмеген әзіліңіз болды ма? Өтпей қалған деп айтады ғой. Көп. Ондай нәрсе көп. Күлдіргенімізден де көп болған шығар. Ол жаман ашышыне болады. Бірде мынандай ғой, бәрі емес, мысалы, бір әзілің өтпей қалып, бір әзілің өтіп кетсе, анау жауып кетеді солай. Кейде мүлдем өтпей қалатын кездер болады. Оды көзіне өзіміз күлеміз біле қашық бір мазақтап. Вообще өтпей қалдыңдар ғой деп. Ол болады, ол да бір Жайдарманның бір тұсы ол да. Жеңіс бар жерде, жеңіліс бар деген сияқты. Әзілің жақсы өтіп тұрады кейде вообще өтпей қаласың. Сонысымен қызығы Жайдарман. Сіз бұдан бөлек той жүргізесіз, иә? Той жүргіземін. Мен тойда бір нәрсені ғана жақсы көрем. Жалпы той деген нәрседе. Біраздан бері кездеспеген туған туысқан жекжат жұрағаттардың жиналып шүйіркелесіп қалатындығы осы жағы ғана ұнайды. Қалған жағының ешқайсысына келісе қоймаймын. Сіз жүргізе алмаған той болды ма? Немесе жүргізгіңіз келмеген, бас тартқан? Иә, көп тойлардан бас тартып. Қандай тойлардан? Мысалы, мен танымайтын тойлардан. Осындай номеріңізді пәленшеден алып, той жүргізеді екенсіз қойды. Мен 2008-ден бері той жүргіземін. Мен Инстаграмға салған емеспін той жүргізіп отырмын. Ютубта да жоқ менің видеом. Маған шығады, той жүргізген видеоңыз бар ма дейді. Жоқ, апка, менде видео жоқ екен. Ютубқа кіріп, ана видеосы бар, тамадалар бар. Солардан көре беріңіз. Мені таниды, мен өзімнің определенный нелерім бар. Клиенттерім бар. Қамеке деп, біздің алдын осындай той жүргізіп едіңіз, болмаса пәленшенің тойынан көріп едік те, осылай шығып жатады, Құдайға шүкір. Сол үшін де жарнама жасауға бір жағынан қажеттілік те туындай бермейді менде. Халал той, харам той деп бөліп жатады ғой. Сіз іріктейсіз бе солай? Білмеймін, мен бара берем, өйткені білмеймін. Халал, харам, халал деген тек қана арақпен ғана есептелетін дүние емес шығар деп ойлаймын. Ол мүлдем бөлек нәрсе шығар деп ойлаймын. Өзім ойым сол. Бай бағландардың тойын жүргізген кезіңіз болды ма? Бір жабық кештер деп айтып жатады. Қарапайым өзім сияқты шаңырақтардың тойында еркін жүрем. Өйткені сол еркіндікте мен өскем, сол еркіндікте қалам мен. Мен аяқ астынан интеллект болып кете алмадым. Қанша жылдан бері қалада жүрсем де. Мен қарапайым солай жүре берем. Сол күшті маған. Мен өзімнің той басқарған кезде шектеуім бар. Мен сол шектеуден асып кеткім келмейді. Өзімнің шеңберінде жоқ нәрсені талап еткен тойларды мен жүргізгім келмейді. Маған талай рет болды, анау қазір ютубта толып жатыр ғой. Мынандай нелер жіберген де кездер болды WhatsAppта. Мына бір тамадалардың ойындары мынандай екен, сондай сияқты нәрсе істей аласыз. Соларға хабарлассаңызшы деймін. Менде ондай нәрсе жоқ, менде өзімнің программам бар, болды, мен бір өткін істемеймін. Жақсы. Сіздің тағы бір қырыңыз киноға түсіп жатасыз. Жақында сізді Келінжан сериалынан көріп жатырмыз. Жыр адамзаттың көкейкесті өлеңі ешбір геометриямен өлшемелі көлемі. Ғашық болу келсе кімнің қолынан? Әлем соған сенеді. Бүткіл әлем деп айт. Сен қалай тарғып айтасың кең өлеңді? Апатай, онда неге ғашықтарды итереміз қақпанға, көңілінің бір жоқтардан, осында жүр азар тегіп жатқанда. Апатай, көңілің жаспа.
Нағыз бақыт жақында емес қашықта. Келендеше орнымыздан тіктеп тоз айтайық. Қашық дейін жолтаңдаған өмір бақи естіп келатырмыз. Өлеңге деген көзқарасының Қойды қойсаң өлеңдер. мүгедек екендігіне Өмір бақи тыңдап келатырмыз. санаң сынық, Маған арнамай қойсын өлеңдерді. өресің өкшеден келетін бәлекесін тегі. Бұл сериалға таңдау қалай түсті сізге? Қалай тап болдыңыз? Жалпы өзіңіздің болмысыңызға сай сияқты, иә, образыңыз? Иә, продюсер өзі шақырды, Гүлнұр Мамасарипова әпкеміз. Ол кісінің осымен 3-ші жобасына түсіп жатырмын. Кәрі қызға да түстім. Құдай қаласа күз айында тағы да менің балам деген үлкен киносы шығады кинотеатрларға. Оған түстім. Алла қаласа бір жақсы кино болайын деп тұр енді. Сосын осы Келінжан Гүлнұр әпкеміз түстім. Рахман деген ағай болып бардым. Сол ағай болып өмір сүрдім ол сериалдың ішінде. Маған ұнады ол образ. Маған сол сериалда келіншегімді ойнап жатқан кісі де айтты. Болып жатыр нелері сақ қойсаң, қылыштарыны орнама деп. Жоқ, ол бөлек қой, біз басқа отбасы болып келдік қой ол жерге. Орнына келген жоқпыз. Басқа отбасы, оларға басқа сценарий, басқаша оқуға кеткен деген сияқты. Мен олармен бүйтіп анау деп салыстыруға емес, мен таза өзіме кім болып ойнау керекпін, сценарий бойынша кім болып тұр, солай ойнаймын болды. Әйтпесе Рүстем менің ең жақсы көретін актерім, қылышты сомдап отқан. Дариға мысалы Айсара, ол қандай керемет актриса, қатты жақсы көретін актрисалар. Мен сол кісілермен сахналас болатын шығармын деп қуанып кеттім басында. Сөйтсем ол кісілер сценаристердің нелері болды, идеялары пока не екен? Интригалары. Бірақ жақсы, шүкір. Бізді қызықтырып отырған жаңағы кадрдың сырты, ұжым қалай екен, процесс қалай жүрді? Күшті, керемет. Маған бұл кез келген кино, мен қазір осымен 4-ші түсірілім несіндемін, үлкен алдында Малай деген киноға түстім. Кадрдың сырты күшті, керемет. Режиссермен де жақсымыз, қыздары бар бетіміз, не қылатын, жаңағыдай макияж жасайды, костюм. Олармен де әзілдесіп, күшті отношениялары жақсы, жалпы күшті. Маған ұнайды. Алдағы уақытта енді сіздің 28 мамырда, қателеспесек, сіздердің концерт болады кітапхан жобасының. Қалай өтеді? Осы туралы бір мүмкін өзіңіздің көрермендеріңізге хабарлап өтерсіз. Шынымды айтсам, мен қалай болатынын білмеймін. Анау біздер өзіміз подкаст түсіреміз ғой осылай кітапханда. Мен сол нені басқанға дейін бүйтіп 2 рет оқып қойсам да тағы да оқып отырамын. Білмеймін мен кәдімгі. Әйтеуір Құдайдан сұрап, есіме түсірсе екен деп отырамын да бастап кетеміз. Соған балдармен әңгімелесіп отырып не қыламыз ғой. Сол үшін қазір ол қалай болады, не болады, оны мен білмеймін. Бірақ бір жақсы роман оқып отырмын. Енді Алла қаласа ол кісінің не айтқысы келді ол романмен, сол айтқысы келген нәрсесін мен айтып жеткізе аламын ба? Осы бір алаңдаушылық бар шамалы. Қалғаны сол жерде болады енді. Не болса да, ол өзіме де жұмбақ, ол басқаға да жұмбақ. Себебі біз бір театр емес, бір қойып мынандай бір тақырыптарда сценарий қойып жатырмыз, мынандай тақырыптарды қозғаймыз деген нәрсе емес. Кітаптың төңірегінде біз еркін сөйлейміз. Қанша орындық болады? Қанша ауқымды қамтып жатырсыздар? Өткенде жігіттер 300-ден аса деді ма, білмеймін нақтысын. Мен қатты анау неге қыла бермеймін. Қанша адам келіп жатыр, қанша адам кетіп жатыр, билет қанша қалды, өтіп жатыр, жоқ. Балдар маған қоймай, қамека сай жіберсеңіз, ішінен жарнаманы сай жіберсеңіз деп. Мен кітап оқудан уақытым болмайды. Кітап оқимын, өзім басқа да айтар тіршіліктер бар деген сияқты. Бұл жобадан сізге материалдық пайда болады ма? Гонорар төленеді ма? Гонорар болғанда бұл жерде жалпы жобаны барлығымыз бірге бастап кеттік, сол қасымдағы жігіттермен бірге. Жалпы кітапхананың ешқандай маған зиян тиіп жатқан жоқ. Тікелей кітапханадан бір міне айлығың деп, спонсорлардан арасында түсіп қалады, одан аламыз. Одан түсіп жатпаса да сол себепті болып біраз нәрселер әйтеуір киноға түсіп жатырмыз. Жаман емес, жақсы. Сұхбатыңызға көп рахмет. Айтылмай қалған әңгімеңіз бар ма? Ашылмай қалған тұсыңыз бар ма? Соны бір сұрап өтсек. Айтылмай қалған тұсым жоқ шығар, бірақ айтып кеткен тұстарым көп болған шығар деп ойлаймын. Сол жағынан қорқамын, сол жағым ұнамайды. Сөйлейміз деп сөйлеп кететін кездеріміз болады. Сол жақтарым ұнамайды. Бірақ айтылмай қалды, айтпай қойдым ау деп өкінбеймін.
Сұхбатыңызға көп рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Көрермен, келесі сұхбатта кездескенше.